Ассалаумағалейкум. Бұл берекелі шаңырақ бағдарламасы. Біз міне Алматы облысы Еңбекші Қазақ ауданы Алға деген ауылға келе жатырмыз. Осы ауылдың тұрғындары жиналып келіп, ақыл сұрайтын, шешілмеген мәселелерін шешетін соғыс ардагері, үлкен ақсақал Солтанбай деген атамен танысуға келе жатырмыз. Бізбен бірге болыңыздар, алыстамаңыздар. Болды, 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 болды. Ассалаумағалейкум ата. Қал жағдайыңыз қалай? Осы Алға деген ауылда Солтанбай деген ақсақал тұрады деген. Тұрады, тұрады. Солтанбай қай көшеде тұрады? Ассалаумағалейкум тұрады, сол күннің қарсы оң қолдары. Сол көшеден тік барсаң, үлкен биік шатырлы үй. Болды. Алла разы болсын ата. Жолыңыз болсын, Құдай қаласа. Аман болып тұрыңыз. Жай сол Солтанбай атаның шаңырағымен танысайық, көрейік. Асларнаға түсірейік деп келе жатырмыз. Асларна деген телеарнадан. Жақсы ата, Алла разы болсын. Жақсы. Рахмет, Алла разы болсын. Ассалаумағалейкум. Қалайсыздар? Қалай отырмыз? Қалайсыздар? Иә. Солтанбай атаның үйі ме? Да, әкеміздің үйі ме, Солтанбай әкеміздің. Жарықбас дәулеттері сіздерді күтіп тұр әкеміз. Болды. Қолын алайық, кірейік. Қолын алып кірейік ішіңіздер. Қала кезде мына азаматтар келіпті, замандығыңызды білейін деп келді. Қадамдарың құтты болсын. Ассалаумағалейкум. Алейкумус салам. Қалайсыз? Айналып кетейін ұрпақтарым. Сендер келгенде біз қуаныштымыз ғой. Қуанышқа қуаныштымыз ата. Қуаныштымыз. Әрине сендердің бүйтіп сый көрсеткендеріңе біз кәрілер, енді отан соғысының ардагерлері разымыз. Алла разы болсын. Сендердің өмірлеріңіз ұзақ болсын. Ал енді бата берейін. А Құдайым оңласын, дастархан байлығын берсін, денің саулығын берсін. Құдай бала шағаларыңды аман қылып, Қазақстанымыздың байрағы жоғары көтеріліп, ынтымақ, бірлік, көп ұлтты Қазақстанымыз көркейе берсін демекпін. Алла Акбар. Алла разы болсын, апа. Ал енді дастарханға жүріңдер енді. Бұл оздан дәм тартыңдар. Аллаға шүкір, дәм беріп, сіздің де шаңырағыңызға келдік. Атамыз 93-те деп ұлдарыңыз мақтанышпен, құрметпен айтып жатыр. Бір адамның енді 90 жыл бойы өмірін бір сұраққа сыйдыру мүмкін емес қой, бірақ өз өмір баяныңызды бір қысқа нұсқа жеткізіп беріңізші. Мен Жарықбасұлы Солтанбай осы Алға ауылының тумасымын. Осы ауылдың аяқ жағында ол уақытта колхоз жоқ болатын. Шолағарыл дейтін арал бар. Қарасудың жағасында сүйергі дүниеге келгем. 1924 жылы күзде. Мен кішкенде 5 жасымда шешем қайтыс болды. Содан кейін әкем больницаға түсті. Сөйтіп жүріп әйтеуір тәрбиелендік туысқанның арқасында. Содан кейін колхоз құрылды. 34-ші жылдар, 35-ші жылдар. Содан Алға колхозы болып, ол алғаш калашөкім болып, сонан кейін алтыншы ауыл болып, сонан кейін жұмысы Алға басқаннан кейін Алға колхозы деп қалды. Сонан Алға колхозы кейінге дейін келді. Ал енді осы жерде бастауыш мектеп болатын. Бастауыш мектеп әрине ол мектеп емес, баяғы байлардың үйі. Соның подвалында жерде отырып оқыдық. Содан төртінші класс бітіргеннен кейін осы Қызыл ту 4 бар мына жерде. Білесіңдер, қазіргі мына Талғар ауданында ол уақытта бір іле ауданы болатын. Бәрі. Онда бөлінген жоқ болатын. Сол жерде 7 жылдықты бітіріп. Содан кейін соғыс басталып кетті. Ауылда колхозда жұмыс істеп жүріп 43 жылы январь айында әскерге алындым. Менің алдымда әкем әскерге алынды. Содан кейін әкем мінесі алынды. Содан кейін мен кеттім. Сонда шешем, кейінгі екінші шешем, мен бұрынғы шешемнің туған сіңлісі, кішкентай қызыменен қалды.
сол тәрбиесінде өсіп өндім. Содан кейін 50-ші жылы күзде үйлендім поляк қызына. Сол поляк қызынан өрбіген 5 ұл, 3 қыз, жаңа өзім жазылған 21 немере, 37 шөбере. 43-ші жылдан 50-ші жылға дейін 7 жыл соғыста жүрдіңіз. Одан кейін келіп отбасын құрып, балдарға бір тәрбие беру қиынға түскен жоқ па? Болмаса, неге тәрбиеледіңіз дедіңіз балдарды? Өтірген мінекей. Мен 4 ұлым отырып берді. Ер жігіт ұлым, шолда орғынға істеп, оны пенсияға шықты. Өзінің семьясы бар. Оның да 7-8 немерелері бар. Балалы шағалы, олар да балалы шағалы болып кетті. Ар жағымдағы ер жаным, ол мынау лесхозды бітіріп, содан кейін мына Андреевка районына, қазіргі Қабанбай ауданы болды ғой. Сол ауданға жолдама алып, бір ненің учаскенің бастығы болып, содан кейін сол лесхоздың директоры болып, содан Совет үкіметі құрғаннан кейін осы ауылға келіп, мына жерде сорт учаскені басқарып, қазір өзінің жеке шаруашылығы бар. Ал ар жағында балам ол энергетиканы бітіріп, содан жолдама алып Лепсіде, Талдықорған облысында Лепсіде несінде сонда істеді. Содан кейін осы ауылға келіп, қазір енді осы өзіміздегі рейстің бастығы. Ербол балам ГАИ-де істеп, полковник, пенсияға шыққан жұбайы Тамара, 4-2 ұл, 2 қызы бар, 11 немересі бар. Тамараның әлгі кейбіреулерде басқа ұлт деп, Тамараның бір қасиетті жері балаларының бәріне қазақша сөйледі отырады. Қазақша. Так, 2 қызы, 2-і де Құран оқу біледі. Осы өзім білмеймін, мешітімден сынышты дәріс алған. Мына тұрғанда подполковник, бұлдасыныш, пенсионер. Ал енді менің кемпірім сондай мына ауратты көріп тұрсыңдар ма? Кейін. Осының бәрін өзіне пайдаланады. Өз жетекте жүретін. Сонда еңбекқор. Тәукеттен алады. Үлкені бар, кішісі бар, бәрін өзіне ертеден кешке дейін уақытының бәрін өзіне пайдаланады. Оның бәрі не? Оның бәрі жаңағы. Содан кейін соны жинап, қалаға барып сатады. Жаздың күні енді мектептен боспыз. Екемізді сонда апарып, сүргесі сатып, осыларды Қарағандыға дейін барып мен сатып келдім. Сауда жасап. Мына Сарыөзек, мына Алматының базарлары сол балаларды оқытып, балаларды киім кешекпен қамтамасыз, тамақпен қамтамасыз етіп үшін әрине біз кемпір екеміз көп еңбек істедік. Әрине балалар бірге істеп жүрді. Содан барлар оқуға түсті. Апамыз? Апаның дәк мінекей 6 жыл болды қайтқанына. Балалардың маған істеген қамқорлығы өте жақсы. Қазір не ішем, не жеймін, қаяққа барамын, қайда демаламын, аузымнан шыққан сөздің бәрі орындалады. Енді осы әулетін бір бірлігін сақтап, ынтымағын нығайтып отқан үлкен қарияларымызды қария деп атаймыз. Ауылға сөз жүргізіп, аймаққа ақыл айтып отқан кісілерді ақсақал дейміз ғой. Енді өзіңізді ақсақал деп келіп отырмыз ата. Сол үшін бүкіл елге де бір пайдамыз тисін. Жалпы қазақтың жастарына не өсиет айтасыз? Өмірдің дейді, баласыз сәні де мәні де болмайды дейді. Баласыз. Ал енді балалар тәрбиелеуге біздің Нұрсұлтанның істеп жатқан істері көп. Мектеп салып. Мысалы, биылдың өзінде біздің аудан бойынша 3 мектеп салынады. 600 орындық Шелекте, 600 орындық Ескіде, 300 орындық бізде. А балабақша қанша? Бұдан 5 жыл бұрын балабақша 49% болатын болса, қазір 85% жетті. Мұның бәрі немене? Мұның бәрі біздің келешек ұрпаққа
істеліп жатқан не? Қамқорлық, қамқорлық. Жастарға менің айтатыным, кішіпейілді болыңдар. Көпшіл болыңдар. Иншалла қазір бабаларымыздың аңсаған егемендігіне жеттік. Міне 70 жылда 72 жыл соғыстың аяқталғанына соның арқасында міне осынша жағдайға келдік. Дастарханымыз толық. Тек қана пейіл адамның жастар бір-бірін сыйлай, бір-біріне ынтымақты дос болып өтсесіне жеген. Рахмет. Осылай болсын. Мен осы әкеміздің 4-ші баласы болам. 56 жылы осы қаңтарында айында туған. Осы алғауында туып, алғауында өсіп жетілдік. Әкемізбен шешеміздің тәрбиесін, әжеміздің тәрбиесін алған азамат боламыз. Селхоз институттың орман шаруашылығын инженерінің мамандығын оқып, соны бітіріп, жаңағы өкіметтің жіберген саласы бойынша осы Қабанбай ауылында, сол кезде Андреевка ауданында, сол жерде орман шаруашылығында жұмыс істедім. Әкеміз айтты енді, бөтенеде сұлтан болғанша өзіңіз сізді ұлтан бол деп, ауылға шақырып, мына жерді игерейік деп, содан бері мен 91 жылдан бері ауылға келіп, еңбек жасап, жеке шаруа жеріне алып, қазір басында өзіміздің пайымен ғана игеріп, кейін уже көрші пайларды сатып алып, жердің көлемін көйтіп, қазір 100 гектардан аса жеріміз бар. Соны игеріп жатырмыз қазір. Мына әкеміз жаңа айтып кетті, көп қиыншылық көрді. Біз үлкен семьяда өстік. Бір-біріміздің киімімізді киіп, әйтеуір талай қиыншылық көрдік. Енді Құдайға тәуба көріп отырсыздар, енді осындай дәрежеге жетіп отырмыз. Мына Құдайға тәуба, жаңа айтып отырмыз, немерелеріміз, шөбереміз осы көп көрмесін. Елдің көзі тимесін дегендей, енді мына бәріміз осы әкемізге тартқымыз келеді. Осы әкеміз талай еңбек істеп жаңа айтып кетті, осы ауылда жол салып, мектеп салып, енді жаңа мектеп салып жатыр. Айтты сол, мен осы осы ауданның непосредственно мына алға бар, мына байтерек бар, сол депутат, осы жердегі төңіректің депутатым. Сол әдейі осы жерге сұранғаным, сол әкемізге бәріміз тартқымыз келеді, сол әкеміз не айтса, сол біз ақыл айтады, соны істеп жатырмыз, школ салып жатыр, жаңа мектеп, ментпункт салып жатыр мына. Енді ол бәрі жақсылық деп санаймыз. Өзімізді бала деп, 60-қа келсек те бала деп санаймыз. Сол енді бәріміз аман болайық, жақсылыққа жете берейік, осы Құдайға бол, жақсы дастарханда кездесе берейік, соған тілектеспіз. Пейілігең мейірімі мол атамыз әлі күнге дейін шөберелерінің сабағын өзі реттеп, білмегенін өзі түсіндіріп отырады. Ұлтым орыс болса да қазақ отбасына келдім. Енемнің ұлты поляк, бірақ маған тек қазақша тәрбие берді. Роза анамның жолымен ол қыздарыма тек қазақтың салтын үйретемін дейді келіні Тамара. Ғасырға жуық ғұмыры бар ақсақалдың өмір дерегі өнеге, үлгі қылар тірлігі көп болған соң, олдары ақылдасып кішігірім мұражай ашып берген екен. Ашаршылықтан аман өтіп, Ұлы Отан соғысы, Жапон соғысынан есен оралып, екі ғасырдың қуанышы мен қайғысын қатар кешкен атамыздың ұлағаты мол мұрағатына келдік. Ассаламу алейкум. Ал мына балалар, мына менің естелік мұражайым осы 2011 жылы астым. Әр жақсы-жақсы кітаптар, әр жақсы-жақсы нелердің бәрі қайбір сөйлеп жатыр. Соны маған жинастыру керек болу бір жерге. Өйткені мен артымдағы ұрпақтарым соны көріп білсін деп ашқан себебім осы. Ал енді мен сендерді мынамен таныстайым. Мына жерде тұрғандардың бәрі менің өзім балаларым, немерелерім, шөберелерім, әр семья өзінің несіменен түскен. Мына машина менің кемпірімнің 1956 жылы мына Ержан балам туғанда сатып алған. Сенің әжелеріңдікі деп мен айтуыма да болатын болсын дегенім ғой. Ал енді мына тостағандар, бұл мына Қарағанды облысындағы Қарқарары. Несі бар? Сол жерде санаторий.
соған барғанда маған значит сыйға тартқан. Ал енді мынау кітаптар, бұл тарихи кітап, мысалы өзіміздің Жаныс, содан кейін Байыс дейді, солардың значит таралуы. Содан кейін мынау мен Астанада әлгі орден алғанда түсірілген не мынау? Сөрдегі альбом. Ана ақорданың ішінде отырып, содан кейін сөзді қалай тапсырған, содан кейін парадта жүрген, соның бәрі мына сөрден алып кеп бізге өзімізге тілеген. Ал енді мына жақтың бәрі значит грамота. Әр жерден алған грамота мына. Ордендеріңіздің бәрі кеудеңізде сияқты ба? Иә, кеудемізде. Менің сіңірген еңбегімді бағалап, біздің аудан бойынша мені таңдап, сонда берген мынау несі? Құрмет жарық басып міне. Орден. Мен ішінде значит несі бар міне. Күлеуік пулеметті мен атып жатқан оғым мынау. Ендірме? Мынау әр албым әр жақтан келген. Қайырға барған сөрдін неткен альбомдар. Бұйырды Алжир дейтін лагерді білесіндер. Ана негін Астананың ар жағындағы. Алжир деген сөзі Ақмолинский лагер женщин изменник родины деген ғой. Жаңағали Жамбылдың кемпірін сөйірге апарып тұға. Алып кеткен білдім ба? Сөйіргімін екі рет барып, соныздың шалбым жасап сүрдім. Өйірде 17 мың адамның несі бар екен. Списігі бар. Вагон тұр. Көрдіңдер ме барып? Өліп жатқан макет әйелдер. Сонда коммунист партиясының коммунист партияға қарсы шыққан. Ненің бәрін зименік ролін өтіп, солардың әйелдерін жинаған көн. Содан Алжир деп атаған екен. Өйірге де барып қайттым мен. Сонан кейін өзің арт жағыңда қазір көрсетем. 2010 жылы Ленинградқа бардым мен. 85 жасында самолетпен. Ондағы барған себебім әкемнің туған інісі сол 42 жылы сол блокадада қалды. Соның жатқан жерін іздеп бардым мен. Сөйірде 38 захоронение бар екен. Киров ауданында болған основной не негізгі соғыстың өзі. Соның ішінде мен оны аралап, соның біреуінен таптым. Музейі бар екен. Сол музейдің қасында 378 адамның несі бар екен. Сол жерден списігін таптым. Ал енді бір менің ойыма түскен нәрсе қазақтың фамилиясы көп. Біздің қазақтың баласының жүрегінде отаным деген жанып тұрған от. Әйтпесе неге жаңғыз қазақ ояққа келін іздеп барған жоқ өрге. Туған тұлсқан іздеп барған жоқ. Отанын қорғау үшін барды. Жарық басыптар әулеті жарығы бүкіл елге алға ауылына ғана емес ауданға шуағы жайылған берекел шаңырақ екен. Өз еліңде сұлтан бол деген қағидан ұстанған Солтанбай атамыз үлкен мектептің ел ішіндегі көшелердің салынуына соғыс ардагерлеріне арналған ерлік монументін салдырып ерлердің есімін жаздыртуға бастама көтерген. Ауыл балалары дәріс алатын, тұрғындары құлшылығын өтейтін, барлық жағдайы жасалған жаңа мешіт салдырып өз қарысымен айлығын төлейтін имам сайлаған. Я бисмиллахир рахманир рахим. Мынау ескі мешіт, то есть жаңа мешіт салынды. 2015 жыл апрельде басталып, қарашада, 16 қарашада бітті. Енді ол балашағының арқасы. Осы ерік балам бастап, бәрін. Мен содан бері қарай мінекі, мұның ашылу Құдай тамағы, соның ғой салыну да болды. Ауданнан жан жақтан значит имамдар келіп жолдаш олар дегендей ауылға бәрі қазір өте қуанышта. Жаңа мешіт бұл болса ескі мешіт осының орнында ма еді? Ескі мешіт артында тұр қазір. Артында еді, а? Артында. Қазір сторож бір жағында тұрады. Мынаны жағады. Қарап тұрсаң табаның жібіла. Иә, иә. Вот. Осының бәрі осы мінекі. 90-ның ішінде әлі де күшінде жүрген атамыз көлікті де өзі жүргізеді. Таңғы уақытта 2 шақырым таза ауада жүгіруге, өзінің демалатын жеке саяжайында бос уақытын шығармашылыққа арнайды екен.
ойға түскен өлең жолдарын ұрпағына жазып қалдырмақшы. Атамыздың демалыс орнына және Ержан ұлының шаруа қожалығына жол тарттық. 150 гектар жерінің бір бөлігі халық демалатын, бір бөлігі балық аулайтын, 15 гектары алманың барлық түрі егілген жер екен. Біз қазір Жарық жеке шаруа қожалығына келдік. Әкеміздің бас батасын алып, осы жерден 1995 жылы 6 гектар жерден бастадық. Одан кейін осы еңбек жасап, міне еңбек жасап осы жерден уже 150 гектардан да асырдық. Сол өзіміздің мына жеке шаруа қожалықтарын бір питомник шыршаларды өсіріп, егіп, жетілдіріп, мына жерде саябақ жасап, мына жерде мына жерге 3000-нан аса көшеттер егілді. Бұл саябақ жасап, кішкене елдің демалып отыратын жерлері. Мына біздің көл, жаңағы көлге балық жіберіліп, балықшылар осында демалатын адамдар қаладан келеді. Енді мына тағы да бір айтатын жерім, мына біздің әкеміз кішкене тыныштық жақсы көреді. Демалған жері керек. Соны ойлап өзім осы жерге бір кішігірім болса да әкемізге бір демалатын орын үй салып қойдым. Олды әкеміз сол өзінің шығармаларын шабыты шығып, шығармаларын, өлеңдерін жазатын жер осы біздің жаңағы үй осы жерде болады. Бұл жерде тыныш, ауа таза. Вот әкеміз осы жерде жақсы өздерінің шығармаларын шығарып жатыр. Мынау басында жаңа айтып кеттім. 6 гектар жерден көлемі содан өсіп жетіліп жатырмыз. Мына өзі бір жай сай еді, арық сай. Біз ана жаңағы осы судың төмен жағынан суды бекітіп, мына жерге көл жасадық. Көлге балық жіберіп, мына қазір бұған демалыс орнын жасадық. Балықшылар кеп балық ұстайды, демалатындар кеп мына жаңағы беседканың ішінде демалады. Осында жазда жақсы мына Алматының жанында демалатындар келіп осында жақсы демалып кетеді. Міне көліміз, міне балық деген мында жылда біз шабақтар жіберіп жатамыз. Ол көлемі ұлғайғаннан басқа кемімейді. Қазір келген адамдардың бәрі разы болып жазып келді. Осы жұмыс басында біздің баламыз міне үйленген, қазір 2 немерем бар. Басында жұмыс істеп, жұмыстың басында осы меңгереді балам. Балам өзі мамандығы Сельхоз университетті бітіріп, агроном деген мамандығын алды. Қазір сол өзі агроном мамандығымен техника жағын осы өзі балам бәрін басқарады. Бұлдыр енді холодильниктің несін жөнге келтірдік. Мына зерноскладты кішкене жөнге келтірдік, ұзартып. Мына жерде қанша гектар алма? Бұл жерде 15 гектар алма бақ бар бізде. Бұл енді біздің 10 жылдан асып кетті бұл жерде алма ағашының өзі. Алма ағашының түрі бар. Қандай біздің Қазақстанда сорты бар, бәрі осы алма ағашының ішінде бар. Біздің қазақ азаматы, қазақ еліміз осындай еңбек істеп, жерде жақтатып, еңбек жасаса, біздің қазақ мемлекетіміз өркендеп өседі. Соны ойлап отырмын, сіздердің бағдарламаңызға, жаңағы жастарға болсын, үлкен кісілерге болсын, бәріңізге осындай еңбек есігіңіз тілектес. Жерде еңбек етсең, несібең төрден бұйыратынын білген ұлдарым, тірліктің көзін, табыстың өзін тапқан азаматтар. Арманым, өмірімнің соңына дейін ұл қыздарыма, немере шөберелеріме бар мейірімімді берсем дейді ақсақал. Беделін елге жасаған қызметімен биіктеткен, ел қариясына айналған Солтанбай атамызға еңбегінің жемісін, ұл қызының жеңісін көруін тіледік. Еңбектің нанын тәтті дегенге дәлелді біз бүгін Жарықбастықтар әулетінен таптық. Бұл берекелі шаңырақ бағдарламасы отбасымыз аман, отауымыз биік, отанымыз тыныш болғай.